Маңғыстау облысындағы Баянда ауылының маңында сұйықтық толы шынымен пластик бөтелге шашып кеткен адам іздестіріліп жатыр. Бұл көріністі жергілікті тұрғын әлеуметтік желіге жүктеген. Мұнайлы ауданына қарайтын елді мекен жанында қоқыс полигоны бар. Әлдегім тұрмысты қалдық есебіне шығарылған бөтелкелерді полигонға жеткізбей, орта жолға лақтыра салуы ықтимал. Бүгін экология департаментінің қызметкерлері әлгі аумақтан сынамалар алды. Тексеру нәтижесі алдағы тәулікте белгілі болады.